Ассалаумағалейкум баршаларыңызға. Жақында Қазақстан біріншілігі аяқталды. 8 жас балалар арасында кім жүлдегер атанды? Қазақстанның атынан әлем чемпионатына кім жолдама ұтып алды? Соны көретін боламыз. Партиясын көрсететін боламыз соңғы. Каналға ең басты лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар. Чемпион қаласында өтті. 8 жастар арасында көріп отырсыздар, мына жерде Қазақстанның түкпір-түкпірінен шахмат өте қарқынды дамып келе жатыр. 104 ойыншы қатысқан екен. Осы біріншілікке Қазақстаннан міне көріп отырсыздар, әр қаланың ойыншылары қай облыстан келген барлығы жазылып тұр. Көріп отырсыздар, 104 ойыншы қатысты. Енді осы 104 ойыншының ішінде жүлдені әлем біріншілігіне кім жеңіп алды? Бас жүлдені көретін боламыз. Міне мына жерде 9-шы турға дейін бізде барлығы 7 ұпаймен бізде 2 ойыншы ғана алдыда келатқан екен. Ұлан Ризат пен Сұлтанхан Нұрислам. Так, енді 9-шы турдың кездесуі бойынша, 9-шы турдың кездесуі бойынша бізде 9-шы турдың кездесуі бойынша кім жеңіске жетті? 9-шы турда бізде 9-шы турда мына жерде көрдіңіздер, Ұлан Ризат пен Елемес ойнады. Енді итоговый положение бойынша кім бірінші орын алды бізде? Елемес Нұрмұхамед деген жігітіміз дополнительный показатель бойынша 51,5 мен 8 ұпаймен бас жүлдені жеңіп алған екен. Осы соңғы турда кездескен ойынды тамашалайық. 8 жастағы балдар қалай ойнайды екен, әлем біріншілігіне жүлдеме ұтып алған ойыншымыз қазақстандық қандай деңгейде ойнайды, соны тамашалайық. Құттықтаймыз Елемес Нұрмұхамед інімізді. Міне 8-ші турда өте қарқынды ойын болды. Бұл жерде тек қана жеңу керек болды, оңай емес. Қарамен бізде чемпионымыз Нұрмұхамед Елемес, ақпен бізде 8-ден 8 ұпаймен келе жатқан Ризат Ұлан ініміздің ойынын тамашалайық. Так, қараңыздар, Е4-5 Сицилянка қорғанысы. Так, атты шығарды, ары қарай айырбастады, барлығы тамаша. А6. Стандартты вариант бұл жерде. Ж6 ойнауға болады бұл жерде. Атты шығаруға болады. Дайындықтарын көреміз. Ары қарай А3. Өте қызықты жүріс. А3 негізі көп жағдайда бұнда ойнамайды. Бірақ қарсыласымызға Ризатқа бұл жерде нича жететін көрінеді. Сол себептен ешқандай қауіпсіз, рисксіз былайша айтқанда ойнап жатыр. Так, ары қарай көрейік. Ж4 вариантын есептеген екен. Ары қарай слонды шығарады ұзын диагональға. Так, ары қарай рокировка, дайындықтар өте керемет. Так, ары қарай барлығы пока дебютный разработка. Так, F4, G5 өте қызықты жүріс. Неге о пешкіні алмағанын түсінбедім. Негізі алу керек бұл жерде. Беріп тұрғандан кейін ладьяға жол ашылады. Бірақ мына жерде конь E5 дейді центрге. Тамаша. Форпост дейді. Атты қоюға мүмкіндік алып жатыр. Өте қызық. Негізі дайындықтар өте тамаша екені көрініп тұр. Бірақ алмады, барынша бұзуға тырысып жатыр. F5 хотымен E5 жауып тастады. Закрытый позиция. Так, ары қарай қорғанды пешкіні. Мына жерде ат көріп отырсаңыздар, шабуыл жасады. Сондықтан барлығын таза тамаша көруде. 8 жасар балдарымыздың ойыны. Ары қарай конь D5 алып жатыр, пешкіні беріп жатыр. Мына пешкіні алатын болсаң дейді, ладьяны әкеп саған керемет осындай кіріп кетем дейді. Даже ферзьді ұстап алуға мүмкіндікті қарастыруға болады бұл жерде. Бұндай улы дейді, ядовитый пешкілерді алуға болмайды негізі. Бірақ ары қарай көрейік не болған. Конь B6 шабуыл жасап жатыр. Ферзьге кет дейді, қашты ары қарай, екінші атын шығарды. Так, рокировка жасауға асық емес. Так, мынаға атты кіргізбеймін дейді, алдын ала защита. Ладьян алып келді, ладьян алып келді, и сонда да кірді. Эндшпильге барайық дейді. Так, барсақ барайық дейді, кім эндшпильден күшті екенін байқаймыз. Так, ары қарай атты шығарды, орталық пешкеге шабуыл жасап жатыр. B3, өте тамаша ход. Бұл жерде енді мына пешкені қорғау мүмкін емес, себебі сондықтан ладьяға шабуыл жасап жатыр. Берсең качествоңды бер дейді, бермесең бұл жолдан кет дейді. Так, дәл солай болып жатыр. Так, ары қарай корольді активизер, эндшпиль екенін түсініп, жерде корольмен алдыға ойнап жатыр ақтар.
идея өте тамаша, слонды босатамын дейді мына жаққа, ал король өзінің қызметін атқарып тұра берсін дейді. Так, ары қарай көрейік, ладьяны алып келді, ладьямен қорғанды. Так, и ладьямен связка. Тамаша жүріс, корольді алып кетуге тура келді. Енді осы жерде негізі қарап отырсаңыздар, связка бағыты бар бұл жерде. Сәл ойланып қарайтын болсақ, бұл жерде негізі тамаша ход жасады, ел емес, маған ұнап отыр Нұрмұхамед. Корольмен мына жерге қашқан кезде негізі қарап отырсаңыздар пешкіні алуға болады мына жерде. Жай ғана пешкіні алуға болады, мына жерде связка бар. Бірақ енді бұл жерде тактикалық ударларды есептеу керек. Егер сіз алатын болсаңыз, мына жерде алатын болсаңыз, олар алады, сіз мына жерде аласыз, олар мына жерде контрудар ұрады. Сосын осылай пешкіні қорғап қаламыз. Иә, тамаша есептеулер, осы вариант есептесе керек. Қаралар да ничья керек емес, бұл жерде тек қана победа ойнап жатыр. Ақтырған ничья болады бұл жерде. Енді қараңыздар, d5 ортадан ұруда, тамаша. Соққы негізгі мақсаты, мына пешкінің беру мақсаты мына жердегі шеттегі пешкіні алсам дейді. Бірақ контра шабуыл бар. Бұл жерде b4 қана ойнауға болады. Енді мына пешкіні негізі беруге де болады. Білмеймін, не есептегені бар. Көрейік ары қарай. Алды и b4. Слон жабылып қалды. Сәл ауырлау. Слонның бірақ енді мына жақтан шығарам деген ойы бар. Әзірге мына пешкеге шабуыл. Так, ладья a2 қорғанып жатыр. Өте қиын жағдай. Мына жерде жай ғана корольді алып келіп, мына жерде мына пешкіні жеп алуға болады. Я солай жасауда. Бірақ енді оны пока әзірге ала алмайды, бірақ соған дайындалып жатқан секілді. Так, ары қарай e4 ход бар. Так, ол атты керек емес дейді маған сенің пешкің. Тек қана атты перевод жасаймын дейді. Так, алсаң ал дейді. Тамаша идея, маған қатты ұнап жатыр. Алсаң мына жерде вилкамен алам дейді. Ладья кеткеннен кейін негізі сол вариантқа бара бер. Бірақ қараңыздар қандай, мынаны алатын болсаң, шабуыл дейді, сен единственный ход қашасың. Енді ладьяны беруге болмайды. Мынаны алады, содан кейін ладьямен c2-ге алам дейді. Тамаша есептеу, алуға болмайды. Сондықтан слонды артқа қарай қайтарып жатыр, корольмен алып алды. Меніңше бір өрескел қателік сияқты. Пешкі, бұндай пешкілер керек емес, негізі e4 ойнауға болады, бұл жерде қарастыруға болады активны. Бірақ енді мен мына жерде просто мынаған ұнамай жатқан себебі, мынаны алғаннан кейін, мынаны аласың, бұл неяққа кетеді. Бәрібір болмайды екен, иә? Бірақ асықпай, пока сен тұрған кезде мен алып алайын дейді. Так, көрейік ары қарай, алды, солай болды, слонмен шах беріп алды. Так, мына жерде ладья c4, мына үлкен қателік жіберіп отыр. Бұл жерде ешқандай ладья c4, еш нәрсе ойнаудың қажет жоқ еді, пешкіні ала беру керек еді, қорықпай. Меніңше бәрібір бірақ шабуыл болады деп тұр ғой, иә? Интересно. Онда мынаны алуға болмай ма екен? Аласын, алады, ладья артынан келеді. Меніңше бір қызық жүріс сияқты. Алғаннан кейін, сен былай жүргеннен кейін аны алып жіберетін болсақ, бұл жерде бір ешқандай қорқатын нәрсе жоқ сияқты. Пешкіні мына жерде тұрады, ат қорқап тұрады, бірақ бізде ары қарай алға аламыз. Көруге болады нет. Мына жерде ладьямен өрескел қателік жіберген екен, мынандай сквозной удар жасайым деген ойы болса керек, бірақ ортадағыны алды. Міне осы жерде активный ойнауға болады корольмен тек қана алдыға жүру керек. Бұлай жүретін болса пешкі алды қарай көмектеседі. Мына ладья әзірге ойнамай тұрғанда корольді тез мына жаққа кіріп алған өте жөн болар еді. Бірақ олай жасамады, өрескел қателік жіберді, ладьямен жауып тастады. Так, ары қарай пешкіні қозғауда бермеймін дейді. Корольмен жүріп алды уже ары қарай. Бұл жерде үлкен перевесті Нұрмұхамед жіберіп алды. Негізі мен айтқандай корольмен активный ойнау керек еді. Мына жерде қарап отырсаңыздар корольмен былай. Мына жерде тұрған кезде ойнауға болатын еді негізі. Мына жерде мынандай да ходтар бар негізі. e4 на пешкі маңызды емес бұндай кезде. Активный ойнау керек еді негізі. Міне осындай мүмкіндікті үлкен перевес жіберіп алды. Енді бұл жерде қарап отырсаңыздар негізі жібермеуге болады. Бұл жерде енді ничьяға жақын, бірақ пока қайталануда, екі жақта жібермеймін дейді. Бұл жерде әртүрлі түстегі слондар болғаннан кейін көп жағдайда ничья болып жатады. Міне осы жерде үлкен қателік жіберді, c4 ходты жасаудың қажет жоқ еді. Жай ғана тұру керек еді, просто слонмен осылай. Ақтар еш нәрсе қаралар істей алмайды, мына слонды жүре алмайсың. Жай ғана тұру керек еді бұл жерде. Жоқ, c4 ход үлкен қателік. a4 пен бұзды, проходной пайда болды. Міне осыдан басталып, осы жерден қарап отырсаңыздар, контра шанс бар, бірақ ол пешкі ұзаққа бармайды. Мына слонда әрқашан шақ бар. Мына пешкі өте қауіпті. Шақ беріп алды. Пешкіні жақындатып алды. Ладьяны точный ходтар жасап, шақ берді. Одан кейін қорғап алды. Өз жерде де негізі ладьяны мына жақтан былай алып келетін нәрселерді болмайды екен. Әзірге слон тұр.
Так, басқа қандай корольді жай ғана мына жаққа алып келуге болады. Слон мына жаққа келген кезде, бұл жерде қарапайым ладьяны бере салуға да болады. Мынаны албасақ болды. Сосын ақырындап король мен слонға ұтып алып, король ешқашан жақындай алмайды. Жайрап қарапайым ғана ұтыс бар екен. Мына жақтан былай келіп, немесе мына жақтан келуге болады. Ойлағаны басқа еш екен, пешкіні асықпай алып алып дейді. Одан кейін пешкіні қозғады, амал жоқ, бірақ бұл жерде ұту да оңай емес. Қарапайым корольмен мына жерге келіп алуға тырысу керек, бірақ енді оны кім береді? Осы кезде де мүмкіндік бар еді, негізі тездетіп корольді кіргізіп алу. Ладьяны әдемі қойған екен мына жерде. Так, слонмен бір шақ беріп алды. Одан кейін слонды жақсы жерге перевод жасап алды. Қарапайым ғана жеңіс, корольді әкеп алды, міне, чемпиондарымыз, әлем чемпионатына баратын ойыншыларымыз осылай ойнаған екен. Сіздерге ұнап жатса, лайк басып каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Чемпиондарымызды, жүлдегерлерімізді құттықтаймыз. Бірінші орын Елемес Нұрмұхамед, екінші орын Ұлан Ризат. Так, алматылық ойыншылар екен. Ризат та алматылық ойыншы, мына жерде көрініп тұр. Ал үшінші орында Альтаир Амир дейді, астаналық ойыншы. Осы үш жүлдегерімізді құттықтаймыз. Каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар.